Ақтөбеде іздеу салынған күдіктілердің үшеуі де қолға түсті. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің дерегіне сүйенсек, әуелі 33 жастағы Бақыт Қуанышбаев пен 27 жастағы Әлібек Ақпанбетов қолға түскен. 26 жастағы Арсен Таңатаров та күштік құрылымның құрығынан құтыла алмады. Бұл туралы республикалық антитеррорлық орталық өкілдері хабарлады. Қазір жарақат алған қылмыскердің біреуі ауруханада жатыр. Лаңкестерді құрықтау операциясы түнде жүргізілген. Екі қарулы бар қылмыскерлер облыс орталығындағы Жаманқұлов көшесінде орналасқан жатақ Қанада қолға түсті. Тұрғындар алдын ала қауіпсіз жерге шығарылды. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ.